Алматының полициясы бір топ алаяқтарды қолға түсірді. Олар анықталғандай компьютерлік бағдарламалар көмегімен коммерциялық мекемелердің банктық есебінен ірі сомадағы ақшаны ұрлаған. Алаяқтық топтың құрамында 32 жасар аталмыш қылмысы үшін бұрын-соңды сотталған Қарағанды қаласының тұрғыны және бұрын-соңды алаяқтық үшін бостандықты шектейтін мекемеден жазасын өтеп шыққан 37 жасар оның сыбайласы болған. Соңғысы үшінші тұлғалар арқылы алаяқтық жолмен ұрланған қаражаттарды қолма-қол алып тұрған. Жәбіренушілердің қатарында ірі қаражат фирмалары да бар. Олар уақытты үнемдейміз деп ақпараттық қауіпсіздік шараларын қолдамаған көрінеді. Нәтижесінде хакерлер арнайы бағдарламаны қолданып, фирманың компьютерлеріндегі барлық ақпараттарға қол жеткізіп отырған. Сондай-ақ барлық цифрлік комбинацияларды, соның ішінде бланк-клиент жүйесінің жасырын кодын бөлек лог-файлдарға сақтап тұрған. Мәселен, электронды төлемдерді аударудың заңсыз жолымен мына азаматтар акционерлік қоғамдардың бірінің банктік есебінен 38 миллион 777 мың теңгені ұрлаған екен. Вы здесь чем занимаетесь? Работаю бухгалтером. Бухгалтером? В фирме? Да. Как фирма называется? Grand Rental Company. Чем занимается фирма ваша? Прокатом автомобилей. Алматыда рассрочка машина алған. Полиция қызметкерлерінің не үшін сұрайды? Білмедім, айтқан жоқ. Ішкі істер департаментінің мәліметінше аталмыш дерекке қатысты 12 жағдай айшықталды. Барлығына ұсталған күдіктілер түсініктеме беруде. Сонда да полицейлер анықтау шаралары барысында тағы бірқатар деректердің беті ашылуы мүмкіндігін ескереді. Айта кетсек, хакерлер тобының басшысы аталмыш қылмыстарды жасаған үшін бұрын-соңды заңмен ісі болған екен. Сақтану шараларын барынша қолға алғанымен ірі алаяқтар қолға түсіп, заң алдында жауап беретін болады. Жол қозғалысы ережелерінің өрескел бұзушылығы ірі жол көлік апатын тудырды. Аталмыш жол көлік оқиғасы Достық даңғылында Әл-Фараби даңғылынан төмен аралықта орын алды. Мына ВАЗ-ның жүргізушісі екі жолақ сызықты кесіп өтіп, рұқсат етілмеген жерден бұрылыс жасамақ болған. Нәтижесінде рөлді басқара алмай жол белгісін қағып өткен, ақыры соңында төңкеріліп қалды. Жеңіл көліктің ішінде жүргізушіден басқа ешкім болған жоқ, жүргізуші зардап шекпеген. Алматыда пәтер атты жедел алдын алу шарасы басталды. Оның мақсаты пәтер ұрлықтарының ашылуын тиімділігін арттыру мен азаматтардың үйлеріне ұрлыққа түсу деректерінің алдын алуы болып отыр. Іс-шараға ішкі істер департаментінің барлық сыртқы және жедел қызметтері жұмылдырылды. Криминалды полициясының берген мәліметінше осы күндері пәтер ұрлығын жасаған немесе соған күдіктелетін тұлғалар туралы ақпараттарды алу мен өңдеуге айрықша назар беріледі. Сондай-ақ жедел алдын алу шарасы барысында ұрланған мүліктерді өткізу орындары да тиянақты тексеруге алынады. Сонымен қатар ішкі істер департаментінде пәтер ұрлықтарын алдын алуға бағытталған жедел іздестіру топтарының құрылғанын жариялады. Іс-шара кезінде полицейлер қала тұрғындарымен тығыз байланыс орнатады. Мәселен, бірқатар азаматтардан келіп түскен ұрлық жайында арыз-шағымдар бойынша дер кезінде қолға алынған әрекеттер нәтижесінде бірқатарының ізі ашылды. Алматы қаласының ішкі істер департаменті тергеу басқармасының іс қарауында ірі алаяқтық деректері бойынша қозғалған, соның ішінде бірлескен араб әмірлігінен автокөліктерді әкелу мен оларды рәсімдеу бойынша қызмет көрсететін фирмалардың бірінің қызметкерлері күдік бойынша өтетін біршама қылмыстық істер Алматы қаласының ішкі істер департаменті тергеу басқармасының іс қарауында жатыр. Қазіргі таңда 27 компания қызметкері келісім шартпен көзделген міндеттемелерді қасақана орындамау бойынша күдіктеледі. До сих пор прошло уже больше года, машину я не получил, денег возмещения тоже. Потом выяснилось, что таких пострадавших, как я, около 26 человек, возбуждено уже 26 уголовных дел. Большинство людей машины не получило. Под любым предлогом, под любыми бумагами компания Баетова и его сотрудники стараются ввести в заблуждение. Очень надеемся, что живем в правовом государстве и, в общем-то, будет результат от этого. Фирманың басқарушысы бүгінде қамауда отыр. Ол мұндай келеңсіздіктердің өзі басқарып отырған жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің кейбір қызметкерлерінің салғырттығынан туындағанына толық сенімді. И по вине определенных сотрудников, которые вели халатность об этом. Ну, есть внешние факторы, конечно, их обсуждать не хотелось бы. Внешние факторы – это таможенный союз, схождение, дорожание пошлин, таможенных очисток, налоги поднялись и далее, технических факторов тоже хватает. Ну, а больше, наверное, внутренний фактор – это халатность сотрудников, которые неправильно и неумело управляли компанией. Как вы считаете, присутствует ли ваша вина в том, что данные автомашины не были доставлены и
можно сказать, имущество данных граждан было рассеяно. Нет, лично моя вина, как сказать, это немножко такое понятие растяжимое, именно моя вина, я не брал денег и их не присваивал. Uh-huh. Как вот, допустим, если сейчас идет статья, uh-huh. присвоение чужого имущества, потому что я даже и не держал эти деньги, и не использовал, где подтверждение есть, экспертизы, проверки, что деньги... Хорошо, вот такой вопрос. Вообще, в чем-нибудь вы себя считаете виновным? Считаете ли вы, что обоснованно вы сейчас задержаны? Лично, как бы субъективно, я себя не считаю виновным. Вообще потому что это немножко, здесь системно нужно подходить, понимаете? Анықтау шаралары әлі жалғасуда. Полиция қызметкерлері шетелден автокөліктерді тасымалдауды ұйымдастыруға қатысы бар компанияның барлық қызметкерлерін тексеруді жоспарлады. Сондай-ақ анықтау шараларын жүргізу барысында анықталған жәбіренушілер көп болу мүмкіндігін жоққа шығармайды. Мұны азаматтардан зардап шеккен адамдарға тергеушілер өздерінің байланыс телефондарын ұсынады. Үш көлік құралының қатысуымен болған жол көлік оқиғасы өткен түні Алматының Жетісу ауданында орын алды. Mitsubishi Montero Sport маркалы автокөлік және 17-ші бағыттағы автобус Жансүгіров көшесімен солтүстікке қарай келе жатқан. Күтпеген жағдайда шетел көлігі тізгінге ие бола алмай, автобуспен соқтығысып қалған, әсерлі салмақпен жолдың қарама-қарсы жақ бетіне шығып кеткен. Кейін барып Toyota Camry көлігіне тірелді. Правым колесом зацепил этот лед. Меня понесло вправо. Лед. Ударился сначала об бетон, а потом об него, и потом уже туда. Сами? Да, рука болит, да, так. У него там осколки попали, да? Нәтижесінде Toyota-ның жүргізушісі мен жолаушысы ауруханаға жеткізілді. Тәртіп сақшылары оқиғаның анық-қанығын анықтау үшін тиісті шараларды жүргізбек. Алматы қаласының ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының мәліметі бойынша өткен тәулікте қалада 193 қылмыс пен оқиғалар тіркелді. Оның 91-і ізі суымай ашылды. Атап айтқанда 2 зорлау, 3 тонау, 10 өзгенің мүлкін ұрлау, 23 бұзақылық. Қала бойынша 21 жол көлік оқиғасы тіркелді, 23 адам жарақаттанды.